Созақ ауданында теріскейдің тумасы саңлақ сазгер Әділбек Төлеген ұлын еске алуға арналған Әділбектің әндері аты облыстық ән байқауы өтті. Оған облыстағы барлық аудан қаладан 18 үміткер қатысып бақ сынады. Айтып өту керек, дарынды талант иесі тірі болғанда биыл 60 жасқа толар еді. Әділбек Нысанбай көз түрсінде 100-ге жуық әннің әуенін жазған. Бүгінде оның басым бөлігін белгілі өнер майталмандары орындап жүр. Ал осы жылы тұңғыш рет ұйымдастырылған байқауда солардың 50-ге жуығы шырқалды. Бүгін қазір біз әділ бағасын береміз. Оның нәтижесі бойынша біз жалпы телевидение бар, Қазақ радиосы бар, жалпы барлық бұқаралық ақпарат құралдары арқылы әндерін насихаттап халыққа жеткізу. Негізгі мақсатымыз осы. Сазгердің тырнақалды туындысы кездесу мен қоштасу 1976 жыл жазылған екен. Ол кезде болашақ сазгер бар болғаны 22 жаста болған. Байқауға қатысушылар дарынды талант иесінің түрлі кезеңдегі туындыларын шырқады. Ал олардың қарым қабілетін арнайы құрылған әділқазылар алқасы бақылап отырды. Мынау қазір бітіп жатқан, қазір орындаған әндерінің бәрі тегі керемет бір лирикалық түрде жазылған әндер болып шығып жатыр. Әдекең өзінің әндері лирикаға жақын, махаббатқа жақын, мынау табиғатты сипаттаған, мынау туған жерді сипаттаған, өзімен бірге жаңа патриоттық әндерді де керемет келтіріп жазған, жырлаған біздің ақынымыз, сазгеріміз. Сондықтан да бізге оңай болған жоқ. Мынан қазір бірінші орын бас жүлдені бөліске қиындаған кезде сәл қиналып қалдық, ойымыз бір жерден шыққан жоқ. Осылайша Әділбек әндерін әуелете шырқаған 18 үміткер арасынан бас жүлде теріскейдің тумасы Мархабат Бейсеноваға бұйырды. Ол байқау шарты бойынша сазгердің екі туындысында тамаша орындап шыққан. Мен өзім жеке екі әнін орындадым. Екеуі де Сағынтай Бәділдаев көкеннің сөзіне жазылған Әділбек Нысанбаевтың әні «Туған жерге тағзым» және «Ауылым ақбесігім» әндері. Екеуі де оңай ән емес. Дайындалдық, дайындықтың арқасы жеңіске жеттік. Осы жеңісімді барлық созақ халқына және Әділбек аға мен Сағынтай көкеннің рухтарына арнаймын. Байқау жеңімпаздарының барлығына қомақты қаржылай сыйлықтар табысталды. Бұл байқау алдағы уақытта дәстүрлі түрде ұйымдастырылмақ. Созақ ауданынан Ажар Мұңбекқызы, Бауыржан Рысбеков, Нұржан Асқаров, оңтүстік ақпарат.